Енді әңгіме ауаның қайтадан Арыстағы ахуалға бұрайық. Қаладағы төтенше жағдайға байланысты Ордабасы ауданында облыстық жедел штаб құрылған болатын. Ол жерде медициналық һәм құтқару пункттері шоғырланған. Халыққа кеңес беретін мамандар да сол жерде. Қысқасы, Арыстағы ахуалға байланысты барлық жұмысты осы штаб үйлестіреді. Өзге ақпаратта сол жерде жүрген әріптесім Жандос Жұмабекті дәл қазір білеміз. Ол бізбен тікелей байланыста қосылды. Жандос, эфирдесің. Жандос, біз сені тыңдап тұрмыз. Армыздар, ардақты ағайын, бүгін міне Түркістан облысының Арыс қаласында болған төтенше оқиғаға байланысты дәл қазір Отырар ауданы Жамбыл орта мектебінде қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевтың және Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шүкеевтің қатысуыменен штабта арнайы жиын өтті. Ол жерде бүгінгі болған оқиғаға қатысты мәселелер қаралып, салдары жан жақты тексерілді және онда облыс басшысы халықты алаңдатқан сауалдарға жауап берді. Арыс қаласындағы жарылыстан өңірдегі радиациялық қауіп жоқ екені айтылды. Бүгін су қоймасы тұрақты бақылауға алынғандықтан су басу қатері бар деген ақпаратта қауесет екенін мәлімдейміз деді. Қазір таңда Арыс қаласындағы тәртіпті қадағалау үшін 345 полиция қызметкері жұмыс істесе, қосымша ұлттық гвардияның 500 сарбазда көмекке келген. Сондай-ақ оқиға орында 75 арнайы көлік, 51 шұғыл жәрдем экипажы қызмет етуде, 105 автокөлік тұрғындары эвакуациялануға жұмылдырылған. Түркістан облысы мен Шымкент қаласы бойынша төтенше жағдайлар департамент тарапынан 359 қызметкер, 40 бірлік арнайы техника жұмыс істеуде. Тұрғындардың негізгі бөлігі қаланы өз аяғымен тастап шыққан. Соңғы сағатта 1616 адам елді мекеннен көшірілді. Ордабасы ауданы Төреарық ауылындағы Тәукехан мектебінде эвакуацияланған отбасылар осында жайғастырылған. Сондай-ақ бүгінгі оқиға барысы туралы өңір басшысы Өмірзақ Шүкеев те өз пікірін білдіріп, қанша адамның зардап шеккені, қандай оқиғалар болған туралы айтып берді. Оның ішінде екеуі ауыр жарақаттар, қалғандары орта жеңіл жарақаттар. Бір кісі қаза болды, оның жаңа айтып кетті қорғаныс министрі. Енді оның жаңағы автокөлігіне келіп, тіке жаңағыдай снаряд келіп түскен. Сондай-ақ облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының мәліметінше, бүгінгі оқиғаның салдарынан зардап шеккендердің саны 31. Ал ауыр жарақат алған адамдардың саны біреу. Барлық ауыр жарақат алғандар бар және көшірілген адамдардың барлығы арнайы штабтарға жайғастырылып, сусындармен және ыстық тамақтармен қамтылған. Астана, мендегі бар ақпар әзірге осы. Сөз сіздің өздеріңізде. Рахмет. Арыстағы төтенше жағдайға байланысты құрылған жедел штабтың жұмыс жайлы бізге ақпарат берген әріптесім Жандос Жұмабек.